Сәлеметсіздер ме, достар? Қалдарыңыз қалай? Жақсысыздар ма? Біліп жүремге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписаться деп қызыл болып тұрады. Сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын. Өтініш, достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүремінде басқа видеоларды қарауды сұраймын. Соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халықбанк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. WhatsApp-та керемет функция бар, соның бірі стикер. Стикер деген білесіз ВКонтакте не екенін, тіпті стикерді қазір заманда білмеу мүмкін емес. Бауырым бар, ана. Так, смайликке басамыз бірінші. Стикерлер қызық енді. Так, мен YouTube, WhatsApp өзі ұсынып тұр, мына қараңдаршы. Стикерге басамыз. Жоғары жағына плюс деген көріп тұрған шығарсыз. Міне. Плюс. Плюске басамыз. Все стикер дейтін, WhatsApp-тың өзінің стикерлері, тіпті басқа біреулерді қосқан міне. Оскар, Оспина дейді міне. Мигель, Ангел дейді міне, кете береді. Ұнаған әрине мына жерге басасыз. Сізге жүктеле береді. 220 бит, тіпті мегабайтқа жетпейді. Дополнительный стикерге басып көрейік. Play Market-ке ауыстырады міне. Stick, Wa, Stickers дейді. Көптеген стикерлер бар, мына стикер бірден көзге түседі екен. Мистер Бинің стикерлер. Көрек установить етіп. Аха, біреуін. Май стикер дейді. Сіз бұл стикерлерді алда уақыттарда плюс басып өшіре аласыз. Яғни ұнамаса. Мысалы, біреуін өшіріп удалить басам. Мынау, мысалы, маған ұнамайды. Өшіріп тастаймын. Все стикер дейін. Иә, стикердің үстіне басасыз. Одан кейін добавить WhatsApp дейді. Әрине реклама болады себебі. WhatsApp бизнесте болсаңыз WhatsApp бизнес, менде кәдімгі WhatsApp. Бұл добавить дейм, көрек. Набор добавлен дейді. Иә, мен Play Market кіріп открыть еттім, енді WhatsApp-қа кіремін. Бірден тізімде тұрады екен міне. О. Күшті-күшті түрлері бар екен, өте қызық. Иә, өзіңізге таңдайсыз, стикерлердің түрі бар, өте керемет. Мына өзіме де ұнап қалды. Негізінде WhatsApp-тың өзі онша қызық емес, байқаған шығарсыздар. Соң дополнительный өзіңіз стикерлер таңдайсыздар. Айтпақшы, қазақ стикерлері де бар. Міне қазақша стикерлер міне 1 2 3 4-ші түр екен. Қазақ стикер дейсіздер, бағанағыдай установить етеміз, күтейік. Так, қазақша стикерлер жүктелді, открыть басамын. Одан кейін міне мә, қазақша стикерлердің өзі бөлінеді екен кәм. Міне, осыған басам, плюс WhatsApp бизнес, добавить етем. Екіншісі маған осынап тұр, приколдар деген добавить етемін. Кім, кәдімгі программистер шығарған кәдімгі. Так, WhatsApp-қа кіремін. Ал бауыржанға қазақша стикер жіберіп көрейік. Аха, мына, базар жоқ дейді, сәлем группа дейді, кәдімгі, е. Личкаға жасай дейді. Кәдімгі обычный программистер шығарған. Иә, сіздер енді стикерлер қалай қосатынын білесіздер, стикерлер қалай пайдаланатынын білесіздер. Өте оңай, өте қызық. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар. Ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін, немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кірем. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.